Жапон ғалымдары адам тісі қайта өсіре алатын дәрі ойлап тапты. Әдетте адамдарда екі тіс жиыны болады: сүт тістер және тұрақты тістер. Бірақ бұл адамдар білмейді, біздің жақ сүйегімізде үшінші жасырын тіс ұрықтары да бар. Олар әдетте ұйықтап жатады, яғни іске қосылмайды. Мұның себебі USAG1 деп аталатын ақуыз екі маңызды сигналдық жолды VMP сүйек морфологиялық ақуызы WNT жолдарын бөгеп тастайды. Жаңа дәрі TRG030 осы ақуызбен байланысып, оны бұғаттайды және тістердің өсуіне кедергі келтіретін тосқауылды алып тастайды. Бұл тек теория емес, мүлдем тісі жоқ тышқандарға бір ғана инъекция салғанда толыққанды бір тіс эмалмен, дентинмен, жүйкелермен және барлық тістермен қайта өскен. Сол себепті ғалымдар 30 ересек адамға клиникалық сынақ жүргізіп жатыр. Әлі де реттеу мен ұзақ мерзімді қауіпсіздік жағын тексеру қажет. Бірақ дәрі сәтті шықса, болашақта имплант пен бұрандылардың алып тастап орнына тек болса TRG035 дәрісін егіп, табиғи тіс өсіруге болады. Егер сен мұны күтсең, лайк бас, тіркеліп, коммент жазып кет.